Қазғыртауданда ауданында тұрбат ауылы бар отандық өнімнің түр түрін шығарып жатқан мекендерсіз жұмыссыз жүрмейтін тұрғынды дәл осы ауылдан жолықтырасыз мемлекетке қол жаймай әр шаңырақ шағын кәсіппен айналысып отыр баспана құрылысына қажетті заттардан бастап гүл өсіріп өмірді гүлдендіріп отыр инвестиция тартып экономикалық дамуға үлес қосып отырған тұрбат ауылының жайы туралы әкім баяндап берді армысыздар қазығұрт қарасты тұрбат ауылдық округінің тыныс тіршілігі назарларыңызға ұсынатын боламыз естеріңізге сала кетейік түркістан облысының әкімі дархан Амангелді олы. аймақтың инвестициясына қатысты қазіргі таңда үлкен мәселелерді көтеріп жүр қанша инвестор тарту экономикалық ақуалы қалалай дәл осы бағытпен әкімдердің жұмысын бағалап отыр қазір, тұрбат ауылдық округіндегі экономикалық ахуал инвести кәсіпорындардың санына қатысты әкім жауап беретін болады саламатсыздар ма жалпы тұрбат ауыл округі бойынша ә, төрт елді мекен бар ауыл округі негізінен ауыл шаруашылық саласына бейімделген соның ішінде мынау көкөніс жылыжай шаруашылығы және мал шаруашылығымен айналысады жалпы ауыл округінде он екі мыңға жуық халық тұрады оның ішінде ә, жаңағы халық негізі өзбек және қазақ ұлттарынан құралған екі ұлттан тұрады енді екі ұлтта еңбекке бейімделген халық соның ішінде мына инвестиция тарту бойынша жалпы осы жылыжайларды өз қаражат есептерінен салып қоғамға пайдалы жұмыстарды атқару үшін ауыл өкіргінде ең ірі бір гектар екі гектардың көлемінде жылыжай салған азаматтар бар олар он шақты азамат және одан басқа мынау бал өсіру шаруашылығы бойынша да айналысатын азаматтар бар оның өзі ә, жаңағы бал өсіру кәсіпорнымнан қайта тереңдетіп өңдеу үшін қазіргі таңда қырық миллион теңге көлемінде жаңағы қайта өңдеу үшін аппараттарды құрылғыларды алып келіп отыр осы биылғы жылдың көлемінде оны жұмысқа асыру бойынша іске асыру бойынша жұмыстар жүргізілді одан басқа ауыл округінде шағын бизнеспенен мынау ә, жаңағы бурчатка басқа да мынау құрылыс заттарына айналысатын кәсіп кәсіпорны бар ол азаматта жылына қазіргі таңда 30-40 адамға дейін жұмыспен қамтып жылына ол да миллиондардың үстінде өнім шығарып осы ауылға аудан көлемінде шымкент қаласына таратуда жұмыс жасауда одан басқа тағы үлкен 200 жүз астық, артық мал бордақылайтын алаң бар ол былтырғы жылы қосылған биылғы жылы толық жұмыс істеуде тұрбат ауылдық округіне кірген кезде көзіміз жалпы жылыжайларға түсті әр баспананың есік алдынан жылжай көрдік десек те де қателеспейміз иә яғни іскер і ә, еңбекке бейім тұрғындардың басым көпшілігі дәл осы тұрбатқа орналасқан деуге келеді дәл осы жылыжай проблема туындатып жатқан жоқ па түтіні халыққа жалпы өзіңіз айтқандай иә ол ә, шаруашылықтың өзінің пай түскен жерлеріне де жылыжаймен айналысатын азаматтар бар Өнекен жеке үйде тұрғын үйде 25 сотқа дейін 15 сотқа дейін көлем бар жердегі азаматтар 2 сотық 3 сотықтан да 5 сотқа дейін сол жерлерінен пайдаланып өзінің өнімін өзінің өзінің жұмыспен қамтамасыз етіп атқан азаматтар бар да бұл өзекті мәселе бар бірақ оның жолдан шешу мақсатында қазіргі аудан әкімінің тапсырмасына қолдауымынан осы тұрбат ауылы округінде жоғағы тұрбат өндіріс кооперативінің алпыс гектар жерін алып сол жерде индустриалды аймақ жаңағыдай ә, электр энергиясы мен тағы басқа өкіметтен қамтылатын заттама жүйелермен ә, қамтамасыз ету қазір оның құжаттары әзірленіп дайындалды осы келесі жылы жүзеге асырылады деп соның себебін есебінен жаңа ауылдағы елді мекендегі мынау түтіннің экологиялық жағдайды жақсарту мақсатында жұмыстар жүргізілді одан басқа жаңа өздеріңізге кіре берісте көрсеңіздер ә, емат шаруа қожалығы осы биылғы жылы осы экологиялық жағдайға байланысты газды уже қосты ол азамат газбен жұмыс істеуге көшті оны қазір сұхбаттан кейін барып көзетуге болады уже үжі биылғы жыл қосы. сондай әр елді мекендегі осындай үлкен жаңағы бір гектар жарты гектардан көп көлемдегі азаматтар газге көшуге жұмыс істеп жатыр одан басқа осы ауылдағы азаматтардың өздерінің осы экологиялық жағдайға түтін шығып тиімді пайдаланып соларды елге зиян келтірмеу үшін моржаларын биіктетіп жаңағы экологиялық талаптарға сай қайта жаңағыдай жанған кезде таза түтінде шығатындай пештерді де орналастырды оны былтырғы жылы осы тұрбат ауылына облыс әкімі сапары болған ол кісі жылыжайда көріп танысып кеткен ол пешпенде Жыл жылыжайда басым көпшілігі қандай өнімде жылыжай ең ауыл округі бойынша көп өнімді негізгі кәсіп мұна қызанақ онан кейін қияр одан басқа жаңағы ә... болгарский деп айтамыз жаңағы болгар бұрыштары тағы да басқа көкөністің өністің түртірлерін. бірақ енді негізгі көп өнім шығаратын қызанақ жаңағы ә... не қияр шаруа қожалықтарының бәрінде жағдайы бар ол енді өнімді шығарған екен қазіргі таңда осы биылғы жылы бізде ауыл аманаты бойынша бағдарламаға енген осы бізге негізгі шаруа есебінен жаңағы өсімдік шаруашылығы түскен маған сол жылыжайларды дамыту содан шыққан өнімдерді қайта терең өңдеу мақсатында өндіріс кооператив құрылған сол азаматтар бірақ биылғы биыл белгілі -бел -бел себептермен мына қаражатқа байланысты алынбады бірақ шаруаларда бізде ә, ең өнімді мынау астана қаласы қарағанды шымкент қалалары өзіміздің түркістан облысы бойынша барлық көлемдегі жерлерге қамтамасыз етеді әр азаматтың жылжайда өздерінің жеке газельдері тағы да басқа үлкен жүк көліктері бар соларман тасымалдап қазіргі таңда нақты қаражатқа өткізіп жұмыс істеп жатыр. жаңа өзіңіз айтқандай өкіметтен оларға жыл сайынғы мынау қатты отынды көмірді жеткізіп алу осы таңда қазіргі таңда уже маған где то екі жүз он мың көлемінде отын өтін қажет болатын болса соның жетпіс сексен пайызы уже қамтылды ауылда тасымалдап алынған одан басқа өкіметтен мынау жылыжайға жылына бір рет бір сотыққа 48 теңгеден тенгеден есептелінгенде 1 гектарға 4 миллион 8 мін үшінде ә, жаңыз субсидия жәдемақы төлімден түлейді. Бейлғы жылдың өзінде менде 37-38 шаруашылығы қалды. Оның тәртібін өздері біледі жаңағы электронный өтінім тастайды облыстық ауыл шаруашылық басқармасынан облыстан құрылған комиссиядан кеп, құжаттарын көріп және өнімнің несін көріп жер көлемдерін өлшеп барлығы электронды түрнде жұмыс жасайды үкіметтен алған субсидия тек қана осы субсидия жаңағы жәрде жоқ ол ауыл аманаты биылғы жылы бізге осы ауыл округі төрт аудан бойынша төрт ауыл округ енгенбіз бірақ белгілі себептерден мынау қаражатқа байланысты биылғы жылы оны алынған жоқ иә тек қана ауыл шаруашылығы субсидия жаңағы мынау ә... жеңілдетілген жанар жағармай өнекейін кейін түрлі тыңайтқыштар ауыл округіне берген өтінімге сәйкес әр шаруашылықтар өзіне қажеттісінің бәрін уақытысында алып отыр. А субсидияға жаңағы мысалға жылыжайдағыларға ол өздерінің өтінім тастап үкіметке жаңа портал ә, не арқылы электронды түрде береді биылғы жылдың өзінде 37 жетіден артық жаңа шаруа қожалығы бар жеке тұрғын үйдегі азаматтар бар алған биылғы жылда уже қазіргі таңда өтінімдерін тастап жатыр тұрбат ауылды округі бойынша жаңа сөздің басында айтып өттім ғой он екі мыңға жуық халық тұрады негізгі айналысатыны бізде ауыл шаруашылығы саласы осы жылыжай деп айтсам қателеспеймін оны осы ауыл округіне кіре бастағаннан сол жоғарғы тауға дейін етекке дейін барған жерде әр үйде немесе жаңағы өзіне тиесілі пай үлес жеріндегі жерлеріне жылыжай салынған тек қана жылыжаймен көп айналысады одан басқа ол жылыжайда мен жаңағыда айтып жатқандай басқа гүл өсімдігімен де айналысады гүлмен де бар гүл де өндіреді одан басқа мына азаматтар құлпынай егіп жатқандар бар жерде уже онда енді алма бау егіп жатқан азаматтар бар ашық жерде одан басқа мынау ситус, а, нені басқа да өнімдер мысалға банандарды уже жылыжайда өсіруге әрекет жасап шығарып жатқан азаматтар бір азаматша бар осы тұрбаты елді мекенде уже бір бес жылдың көлемінде болды уже өнімге кіріп жұмыс жасап жатыр мынау жаңа құлпынайман ол ашық жерде де жылыжайда да азаматтар өздері егіп енді халқы еңбекқор деп мен өзім толық айта аламын де былайша тұрбатта жұмыс іздеп еңбек сұрап келетін азамат жоқ жоқ халықта бәрі жұмыспен өз өзі қамтылған жаңа мал шаруашылығымен малман бордақымен ә, басқа мынау жайылым жерде тауда ә, кезіндегі осы турбаттағы шаруашылықтан қалған қоражайларда отырып малмен айналысып жатқан азаматтар бар ол жылыжайдан басқа енді кәсіпорын көп болғаннан кейін салық көзі де көбейетіні сөзсіз салықтың көзі көбейгеннен кейін қазынада қаражат болғаннан кейін экономикалық ахуал әлеуметтік мәселе алдыға қарай жылжиды иә кіріс көздеріңіз қалай және экономикалық әлеуметтік ахуалдарыңыз қалай биылғы жылға бізге бекітілген енді мен толық цифрлама қазір мына автокөлік салығы бар менде жиятын жер мүлкі салығы бар ауыл әкіміне тиісті ә, тағы мынау мүлік салықтары бар ол жоспарлардың мен тоғыз айдың көлемінде жалпы бекітілген жоспардың бәрін толығымен жүз 100 жүз жүз пайыздың үстінде орындап шығып жатырқ халықтың жағдайы жақсы ол салықтан менде енді ә, жалпы ауыл округі бойынша менде алпыс ә, миллионға жуыққа қаражаттар кірісөздер болып жатыр бірақ оны осы жылғы биылғыда тағы қосымша қойюы мүмкін оны да толық орындап жыл соңына дейін кіріс көздер. көздерін енді елде жұмыс істеп екен екен азаматтардың бәрі ә, бұлай сауаттылыққа көзі ашылған әрбір азамат жылы жайдағылар өзі барып жаңағы аудандық салық комитетіне тіркеліп уақытысында есебін тапсырып уақытында төлейтін төлемдерін төлеп жатыр ондайдан ә, жалпы қиыншылық туындап жатқан жоқ жалпы енді бар автокөліктен енді мен айта кеткім келеді Азаматта жаңағыдай сату басқа қылған жерде документтік құжатты кезінде рәсімдемендіктен сондайлардан бір отыз ә, адамдай отыз адамдай шешігулер сондайлар болады ал жалпы бірақ әрбір азамат ол салықты сыйлап өзі төлейтін міндетті екенін түсінеді енді кіріс көзі жақсы ауылдық округтің әлеуметтік нысаннан проблемасы болмауы қажет мектебі ауру ауруханасының жағдайы болсын немесе суы газы жолы болсын қаншалықты шешілген жалпы енді әлеуметтік мәселе өзіңізге белгілі ғой халықтың жағдайы жақсарған сайын елдедегі жағдай кезінде ә, ауылды қаламан теңестіру дегенде уақыттар болды мен ойлаймын қазіргі біздің елді мекенде қаладан кем емес дәрежеде деп те айта аламын орталық көшенің бәрі қазір толық жарықтандырылды осы биылғы жылдың өзінде қызылдихан елді мекенінде мына электр бағаналарын ауыстыру жұмыстары жүргізілді. ол жыл соңына дейін аяқталады деп сол қызылдейхан елді мекенінде жеті көшеге асфальт жүргізу жұмыстары жүргізілді одан басқа тұрбат елді мекен жаңағы сөздің басында айтып өттім төрт түр, елді мекен турбат елді мекенінің өзінде сегіз көшеге де жол төсе асфальттандыру жұмыстар жүргізіліп жатыр еңбек елді мекенінде негізгі үлкен көше толық асфальттанған электр энергиясы жарығы толық шешілді деп айта аламын ол елді мекенде одан кейін жаңағы мынау өндіріс елді мекенде былтырғы жылы электр бағаналарын жаңарту жұмыс жүргізілді биылғы жылы соларды қосу жұмыстары қазір жалғасуда өндіріс елді мекендеде негізгі көшелер ішінде үлкен кірме көшелерге дейін жаңағы көше жарықтары қойылған менде барлық елді мекенде енді жүз пайыз болмағанда да 95 бес пайыздың көлемінде толық жаңартылып жарықтандырылды жарықтан мәселе жоқ иә газ мәселесі бойынша енді ол ө, бұдан 2009 жылда жүргізілген бірақ кейінгі жылда сол 15-17 жылда қосылған газ тұрбат елді мекенде тол газ бар қызылдихан елді мекенінде де бар бірақ ішінара өзі үй құжаттарының дұрыс болмауына басқа бір жағдайларына байланысты қалған үйлер бар бірақ елді мекенге газдың негізгі жүргізілген еңбек елді мекенде өзі 130-дай отбасы тұрады жүз отбасындай Оларда да толық газбен қамтылған енді ауызсу жаңағыдай ә, негізгі мәселелердің біреуі ғой ол бұған дейін бұл елді мекенде су ұңғымалары болмаған тек қана бұлақ көздерінен жиналған суларменан қамтамасыз етіп келдік биылғы жылдың өзінде тұрбат еңбек өндіс елді мекенде ұңғыма қазу жұмыстары жүргізіліп жатыр ол өзі бекітілген ережеге сәйкес ұңғыманың метрі жаңағы 526 жүз қалай шығуына байланысты бұл енді келесі жылдары қосылады деп ойлаймын ол қосылғаннан кейін халықты 24 сағат болмағанда да жиырма сағаттардың көлемінде сумен қамтамасыз ету мүмкіндігі туады деп отырмын қазіргі енді табиғаттың несіне байланысты ғой мына бұлақ көздерінен болғаннан кейін белгілі негізгі жазғы шілде айларында су тапшылығы болатын оны жасырмаймын бұлақ көздерінен болғаннан кейін бұлақ көздері тартылады басқа болады бірақ күнделікті 4 бес сағаттан кеміміз су беріп отырылды. газге оған тоқталатын болсам менде енді өндіріс елді мекенінде жаңағы бір осы былтырғы жүргізілген асфальттау жұмыстары электр бағаналары ауыстырылған жеті көше мынау сабиров көшесімен қосқанда бір сегіз көшеде жалпы төрт жүз елуге жуық отбасы бар бірақ биылғы жылы біз ұсыныс хаттарды бердік қазір жобалық сметалық құжаттар дайындалуда биылғы жылы соның бәрі экспертизадан өтсе келесі жылға бюджеттен ақша қаралып ол да тартылады деп ойлаймын оған жұмыс жүргізіліватыр құмығ тоқтала кетіңізші жалпы әлеуметтік нысан елді мекен бойынша сегіз жекеменшік балабақша бар барлық балабақшамен толық қамтылған деп айтылам. аламын балабақшаға онда кезек басқа жағдайлар жоқ қызылдихан елді мекеннің өзінде өзіне жететін балабақша бар еңбек елді мекендерінде 120 отбасы бар ол елді мекеннің өзінде мынау өндіріс елді өзінде үш балабақша бар тұрбатта бар барлық елді мекенде балабақшалар қамтылған балалар саны жеткілікті ә, заңға сәйкес енді ол жұмыстарын жүргізуде ал әлеуметтік нысандар бойынша бір ә, мемлекеттік ә, акушерлік пункт бар мемлекеттік ә, жаңағы амбулаториялық ә, енді бір аурухана күндізгі стационар бар он он бес адам жатып күндіз ем алатын ә, е, екі елді мия, үш елді мекен екі елді мекен еңбек өндіріс бойынша жаңа фаптар бар толық жұмыс істеп жатыр ол ә, әлеуметтік нысандардың бәрі толық газбен қамтылған қазір ітұетіп тұрған енді мектеп мәселесі менде ә, мынау республикалық бюджеттен шекаралық аймақ бойынша тұрақ тұла мектебі биыл осы жыл соңына дейін пайдалануға беріледі деп күтілуде ол құрылыс жұмысы жүргізіліжатыр осы туба елді мекен жер берілген қазір құрылыс жұмыстары негізгі мынау ішкі жабдықтарымен қазір жұмыстары бұл енді білім саласы болғандықтан хабарласып отыр осы жаңа жылға дейін қосылуы мүмкін енді жыл мектептерде жаңағы елді мекен бойынша менде жеті мектеп бір бастауыш мектебі бар қалған мектептердің бәрі орта мектеп оның ішінде жаңағы мынау осы тұрбаттағы қалдаяқо мектебі тұраптөле мектебі жаңатілді мектебі жаңа қызылдихан мектебінде аралас мектеп онда қазақ оқушылары және өзбек оқушылары оқиды ең бітпейтін мәселе жер дауы жердің дауы біздің жалпы өзіміздің елімізде бітпейтін проблемалардың қатарында ғой ә, дәл осы жағдайға тоқтап кетіңізші президент бостан бос жатқан жерлерді қайтаруды тапсырып отыр дәл осы проблема бойынша қанша жерді қайтардыңыздар қанша жер әлі де болса қайтару керек және қандай жерлер бос жатыр енді ә, сұрағыңыз өте орынды бұл ә қазақстан республикасы бойынша қазіргі президентіміздің негізгі мақсаты игерілмей жатқан жерлер пайдаланжатқан жерлерді қайтып алып пайдаланатын азаматтарға жаңа жерді тиімді пайдалану мақсатында мен енді басында жаңа айтқан кезде халықтың саны он екі мыңға жуық деп есептедім жалпы менде жер көлемі мынау таулы аймағыманан жа, жайылым жермен өзге жерлермен қосқанда он жеті мың гектардай болады соның ішінде менде негізгі өндіретін өнімді пайдаланатын жер менде бес мың жеті жүз егістік жер енді өзіңізді халыққа былай ә, бөлген кезде қаншадан түсетін былай арифметикадан да көрініп тұр ғой менде ондай пайдаланбай егістіктен жатқан жер жоқ жаңа айтып отырмын халық еңбекқор пай үлеске өзінің үлесіне тиілген жерлерін бәрін толық бөліп қазір бидай еккені бидай басқа өнім еккендер өніп жерді пайдаланып жатыр ең негізісі болмағанда азыққа малға жоңышқа егуменен пайдаланып жатыр енді бізде жаңдай таулы аймақта берілген жайылым жерден ә, сондай пайдаланбаған екі жүз гектар жер қайтарылу үстінде қазір уже оған ескерту хаттары берілген азаматқа сол жөнінде оны енді аудандық жер қатынастар бөлімі заңға сәйкес жұмыс жүргізуде иә жаңа өзіңіз айтқандай жер мәселесі ауыл округтерінде жалғыз мен демес. ол мен ойлаймын республика көлемінде қазіргі таңда мынау екі мың жиырма екінші жылдың қателеспесем март айынан бастап наурыз айынан бастап мынау ә, жер беру тұрғын үйге жер беру өзгеріс енгізілген тек қана электронды кезекке қойып электронды кезек арқылы ол болған жағдайда үйге беретін жердің ең негізгісі инфрақұрылымы су жол газ электр энергиясы осы төрт мәселе шешілгенде ғана сонда жер беруге жататын қазіргі таңда ә, жалпы ондай жер беру заңға сәйкес тоқтатылған электронный ә, кезекте енді тұрбат ауыл округі бойынша ә, төрт елді мекенде маған ә, осы база бойынша бізді көргенде ну екі мыңға жуық азамат тұрған бірақ оның ішінде мен енді да нақты дәлелім жоқ бірақ бір азаматтың өзі осы ауылға да қойған кезекке әйтпесе облыс көлеміне қойғандар бар қалаға қойғандар бар енді ол заңға сәйкес кейін реттелетін шығар ол бәрі бір азамат тек қана бір жерден алуға ал қазіргі таңда тек қана жаңағы үйін қайта рәсімдеп жатқан отбасылық жағдайларына басқа жағдайман жұмыстар жүргізіліп жатыр енді он жылға жуық уақыт болыпты сол уақыттыңа арасында айта аласыз ғой ешкімге жерді мен заңсыз беріп жібермедім сыбайластыққа жол бермедім деп ашық айта аласыз ба мен енді жалпы Ө, Едеді, өзім тұрғындардың бірі мен кезінде осы жерді алу үшін беріп едім ғой қаражатты деп айтпайды ғой жоқ мен оны сеніммен айта мен бұл сөзді айту мақсатымда негізгісі мен 2000 алты екі мың он арасында осы ауыл округінде ауыл әкімі болып қызмет атқарғам екі мың жылы шымкент қаласына жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарлама бөлімінде зам болып қызмет атқардым одан кейінгі кездері осы ауданға ветеринария бөлім тағы басқаға салаға келгеннен кейін осы екі жылы ауыл әкімдері сайлауы болған кезде өзін өзім дұсынып осы өзі сайлауға түсіп сайлауда жеңіске жеткен жағдайым бар екім жымап мен өзім енді ойлаймын мен сол бұдан алдыңға әкімдік қызметімді атқарғанымды сол еңбегім барын халық бағалады ой деп ойлаймын мен жеке өзім пікірімде бірақ оның халық біледі енді өзі. ол өзі. халық сайлаған екен. өзіңіз айтқандай қазіргі заң талаптарына сәйкес Ө, осы мен аппарат қызметкерлеріне әрбір кеген азаматқа да кірген кезде заңмен түсіндіріп ондай жағдайға қазір болмайтынын қажет етпейтінін оның да оның артық нәрсе екенін заңға сәйкес екен, жұмыс жүргізіетіні жөнінде түсіндірудемін енді қазір айтылып жатқан мәселелердің барлығы ол бюджеттің есебінен жасалып жатқан жұмыстар ал айтып отырған кәсіпорындар ол халықтың еңбекқорлығының арқасында жүргізіліп жатқан жылыжайлар өзге де инвестициялық мәселелер иә сіз үш жылда сайланған әкімсіз үш жылда нақты қай инвесторды тартуға түрткі бола білдіңіз қай жоба жарыққа шығайын деп отыр немесе енді қазіргі таңда негізгі осы ә, сұрағыңыз өзекті мен ең негізгі инвестиция тартудағы жаңағы осы мемлекеттен жаңағ қаражат алып осы ауылға ең қажеті мына көкөністерді қайта өңдеу мәселесі ол өнім шығады енді нарықтық заман баға бірде жоғары бірде төмен сол кезде өнімді қайта өңдеуге соған қазір атсалысып жатырыз соған жеткізе алсақ өңдеуге қайта өңдеуге сол мәселеде түпкілікті шешім негізі ауылға осы тұрбат ауылды негізгі қажет мәселе сол одан кейін осы бас қой, мен енді тарттым дегенде ол ә, түбінде ә, үлкен жұмыс үлкен ә, жерде ә, қажетті құралдар керек соларды алған кезде сол жалпы өзім осы кегелі осы жерде істеген енді бұрын болған мынау жүнді қайта өңдеу мақтаны қайтадан өңдеп түтіп жаңағы үй шаруашылықтарына шығару үшін осы ауылдағы қажетті кішірек көрпе жастық дегенде азаматтарға қажетті жұмысты жүргізіп жатыр ол азаматты енді сол өзінің ісі атқан кәсіп оны үлгейткісі келеді оны да біз ауыл аманат жобасы бойынша ұсынып отырмыз керекті жаңа құрал жабдықтарын алған жағдайда ол да уже жұмысқа асады деп ойлаймын әкім болып сайланғаннан кейін бағдарлама ұсынасыздар сол үш жылда қандай өзгеріс сол бағдарламаның қанша пайызы орындалды берген уәденің берген негізгі бағдарлама, бағдарлама? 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 бізде салы, жол салы өтені. су свет оның бәрі енді бірақ... қайсын, Егін... ә, Мен енді бюджет тартуға жүгіріп жүріп енді ол бюджет енді аудан көлемінде мен жалғыз өзім деп айта алмаймын енді ол заман талабына сәйкес иә енді өзіңіз жаңағыдай айтып отырық қой электр жарығы бойынша енді тұрбат ауылды округінде ә, кішірек ә, кірме көшелерден басқа бір ба, себептермен қалғандай болғанда бір ба тоқсан жеті пайызы уже орындалып отыр оның ә, ауызсуға енді ол күнделікті бірақ халық өсіп жатыр ғой тұтыным да үлкен ол да егер мына біздегі қазіргі таңда істеп жатқан үш су құю ә, су жинау оңғымасын қазу жүріп жатыр солар аяқталса ол да енді бір сексен сексен жеті тоқсан көлемінде болады деп ойлаймын а мынау жол мәселесі жол енді осы биылғы жылғы мына көшелерді жарықтандырып асфальттен қоятын болса ол да тоқсан пайызға орындалады уже тұрбат сөзі қайдан шыққан тарихына тоқтала кетіңізші енді ежелгі ә, ата бабамыздың несі бойынша бұл пасы тілінген алынған тұрбат негізі ә, мен енді қателеспесем тарихтан естім, бірақ оны көбірек түрде айтады мынау ә, киелі жаңағыдай орын деп есептелінеді деп есептейді оны айтылу Ұрбатты. қайдан шыққан енді әкім болғаннан кейін қызығасыз тұрбат сөзінің қайдан шыққанын тұрғындарға таныстырасыз жаңа айтып өттім ғой ол жаңағ парсы тілінен алғанда осы бізде смайыл ата мешіті бар ең үлкен ол тарихи жаңағы мұра бағдарламасы бойынша мемлекеттік қорғауда өзінің ереже тәртіптеріне сайын қайта реставрация жөндеу жұмыстары жүргізіледі ол жерде жаңағы халық еңбекқор иманды болғаннан кейін ә, жұма намаздың өзінде бір жеті жүз арасында әр жұмада жиналады а бірақ күнделікті жүз жүз елу өз қауым бар азанғы ә, жаңағы ә, түскі кешкі намаздарын оқитын ал айт намаздарында енді ол екі мыңның үшінде үш мыңға дейін жиналады сол себептен ол жердің өзінің өзі қасиеті бар одан басқа жаңағы елді мекенге туристер тарту бойынша бағдарламасымен қазір облыстық туризм басқармаларынан келіп жол белгілерін қойып ысмайыл атаның де да қойып қазіргі ол жұмыстар да атқарылып жатыр жаңағы өзіңіз айтқандай бір инвестиция тарту мәселесі жөнінде олд таза қазақстан акциясын президенттің өзі қолдап қуаттап отыр яғни тазалықтан басталады барлық мәселенің шешімі деп отыр дәл қазіргі таңда тұрбат ауылдық округін аралап көретін болсақ тап таза деп айта аласыз ба жалпы қоқыс тастайтын тұрғындар ғой енді өте орынды мәселе бұл мәселе бойынша ол бізде ең бірінші күнделікті жұмысымыздың өзі осыдан басталады ә, таңертең жұмысқа келіп кешке қайтқанша халыққа түсіндіру жеткізу мәселесі жылдан жылға өзін ауласын тазалау ішіндегі осы елге деген жанашырлықпен қараған азаматтар көшедегі әр көшеде орналасқан 20 жиырма отыз үйдің көлеміндегілер ол жолдардың бәрін тазалыққа ретке жұмыстары жүргізілуде биылғы жылдың өзінде ай сайын өзі бір айда төрт апта болатын болса аптасына күнделікті тазалық жұмыстары жүргізілді бірақ дегенмен де отбасылар бар ә, жаңағыдай қоқысты ретсіз тастайтын бірақ оларға бізге түсіндіру жұмыстан жүргізіп жатыр осы енді ол енді елдің арасында жүрген екен біз ол жүктің бәрін көтеруіміз керек деп ойлаймын бірақ осы биылғы жылғы қазіргі ең соңғы айларда мынау облыстан тағы басқа мынау учаскелік полицияларды қосып беріп солар арқылы айыппұлдар салу жүргізілді. уже ел түсіне бастады ол мусортан жаңағыдай жалпы күнделікті ә, бірінші жұмыс осы оның ішінде жалғы тазалық емес мынау көшеттер егу көгалдандыру жұмыстары жаңағы мынау бізде тасақса өзені өтеді соның бойларында жаңағы көшет сел қауіпсіздіктерін алдын алу үшін де сол тал теректерді егу жұмыстары осы келесі суббота келесі айдың басынан бастап сенбіден бастап осы ол жұмыстарға да қайта көңіл бөлеміз көшет егу уже егуге дайын жерлер бар солар жалғастырамыз Қатырменді көрермен алғыс білдіреміз бізге бүгін сұхбат берген тұрбат ауылдық округінің әкімі болатын аман сау болыңыздар